Суға түстің мен үшін, енді міне бағың берді жемісін. Бала қыран шыңға шықса бұл күнде, мұның бәрі әке сенің жеңісің. Анашымды отырғызып жаныңа, той берейін салып алақаныма. Ей адамдар, шүкіршілік етіңдер, мұны өмірде әкелерің барына. Тек әкелер сендер ғана лайықсың, хан сарайы патша тағына. Тек әкелер сендер ғана лайықсың, хан сарайы патша тағына. Алатаудай қадірің білесің бе, арманың мен ұлдарың бір өсуде. Алтын шапан кигізсең де асаған, айтшы әке не істей алам сен үшін. Анашымды отырғызып жаныңа, той берейін салып алақаныма. Ей адамдар, шүкіршілік етіңдер. Ата, туған күнімен, ауырма, құтты болсын. Ой, әумин, рахмет жаным. Ата, туған күнімен, 100-ге дейін өмір сүр. Ой. Ауырмай, көп, көп ақшаң болсын. Біз бәріміз сені жақсы көреміз. Сарайы патша тағына. Пап, мынау келіп жеткен 60 мерей жасыңыз құтты болсын. Ең басты арамызда күліп ойнап, шапқылап, деніңіз сау болып жүре беріңіз. Мынау бүткіл немерелеріңіз қызығына тоймай, осылай әрқашанда бәрін бағып, бабып жүре беріңіз. Сізге бар жақсылық тілейміз. Осылай әрқашанда ақылшымыз болып жүре беріңіз. Папа, бүгінгі туған күніңіз құтты болсын. Деніңіз сау болсын, басыңыз аман болсын. Мамам екеуіңіз әрқашан да өстіп бақытты ғұмыр кешіңіздер. Сіздерге мың алғыс, осындай ұл мен қызды тәрбиелеп, бізге ақылшы боп қолдап, біздің арамызда жүргеніңізге, шөбере сүйінуге нәсіп етсін Алла. Сіздерге мың да бір рахмет. Папа, туған күніңіз құтты болсын. Ауырмаңыз, әрқашан өстіп жап-жас болып арамызда жүре беріңіз. Біз сізді жақсы Құттықтаймыз. көреміз. Үй, құттықтаймыз. Ата, туған күніңізбен, біз сізді жақсы көреміз. Көп ақша болсын, деніңіз сау болсын, ешқашан ауырмаңыз, көп демалыңыз, аман болыңыз. Біз сізді жақсы көреміз. Пап, сізді бүгінгі мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Жүзіңіз нұрға толып, қуанып, шаттанып жүре беріңіз. Мерекеңіз ұзағынан болсын. Біздің қуанышымыз асқар тауымыз болып жүре беріңіз. Ғұмырлы болыңыз. Тәтті немерелердің арасында жүре беріңіз. Папочка, туған күніңіз құтты болсын, мерейтойыңыз құтты болсын, деніңіз сау болсын, ұзақ ғұмырлы болыңыз. 100 жасаңыз, анамыз екеуіңіз бірге бақытты болыңыздар. Әрдайым бір-біріңізді сыйлап, мәпелеп, осылай күліп, жайнап, ойнап жүре беріңіздер. Біз сіздерді қатты жақсы көреміз. Біздің атымыздан екі папамызға путевка Таиландқа. Жақсылап демалып қайтыңыздар. 6 желтоқсан күні ұшасыздар, 15 желтоқсан күні бұйырса келесіздер.